2025 жылы Қазақстан әлемнің қаржы орталығына айналады. Өйткені ел үкіметі инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасап отыр. Әсіресе салық саясаты көптеген кәсіпкерлердің қызығушылығын тудыруда. Бүгін Астанада өткен инвестициялық форумда шетелдік сарапшылар осылай деп мәлімдеді. Шараға белді бизнесмендер мен экономистер және танымал саясаткерлер қатысты. Жиында сөз алған еліміздің үкімет басшысы Кәрім Мәсімов соңғы 10 жыл ішінде Қазақ экономикасы есеге артты. Орта Азияға ағылатын жалпы инвестицияның 1/3 Қазақстанның еншісінде деп атап өтті. Өз кезегінде шетелдік сарапшылар мұнай мен газының бағасы тұрақсыз болғанына қарамастан елде өсім байқалады. Өйткені билік бизнеске бөгет болған кедергілермен күресуде. Сондықтан Қазақстанға қаржы құю тиімді деп ой қорытты. Қазақстанға инвестиция салу өте тиімді. Естеріңізде болса, бірнеше жыл бұрын инвесторлардың назары Үндістан мен Қытайға ауған болатын. Енді 2025 жылы кәсіпкерлердің көңілі Қазақ еліне ауатын болады. Өйткені өсімге назар аударыңыздар. Инвестициялық климат қалыптастыруда да Қазақстан қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Яғни, бұл елге қаржы құйған кәсіпкердің отары анық. Қазақстан қысқа мерзімде толағай табысқа жетті. Салық салу жүйесін сәтті реформалады. Кәсіпкерлерге кедергі болған күрмеулі мәселелермен күресті. Жаңа кәсіп орындарды тіркеуге алу жүйесі де жеңілдеді. Нәтижесінде шетелдік инвесторлар да көптеп келе бастады. Бүгінде Қазақ елі дамудың дара жолын таңдап, өзгелерге үлгі көрсетуде.